Қызылорда облысында дәрі-дәрмек пен медициналық қорғаныш құралдарын қымбатқа сатқан жеке тұлғаларға 5 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Тағы 8 адамның ісі сотқа жолданды. Заң бұзушылық деректерін өңірдегі мемлекеттік орган өкілдері мен арнайы мониторингтік топ анықтаған. Індет өршіп, ел дәріхана жағалап жүргенде бас пайдасын ойлағандар препараттарды шекті бағадан қымбатқа сатқан. Тіпті кейбірі дәрі-дәрмекті құжатсыз саудалауға да тырысқан. Оның ішінде 17 факты бұл дәрінің бағасын арттыру, көбейту. Бұл енді қаулыға сәйкес барлық шекті баға қойылған, бұлардың артық баға сатқан. Содан кейін мына фармацевтикалық қызмет көрсет ету құжаттарынсыз дәрі өткізу, дәрі-дәрмек өткізу мәселесі де тіркелді. Заңды белден басқан жеке тұлғаларға 5 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Сондай-ақ қылмысқа көз жұма қараған 8 азаматтың ісі сот қарауында. Жалпы індет ушыққан кезде арнайы мониторингтік топ мүшелері 120-ға жуық дәріхана мен емдеу мекемелеріне бақылау жүргізген. Осының нәтижесінде облыстағы осы денсаулық сақтау мекемелеріне бүгінгі күнге жаңағы дәрі-дәрмектер менен қажетті медициналық құрал-жабдықтардың жеткізілуіне тиісті дәрежеде бірлескен жаңағы бақылау жасалды. Бүгінде аймақта ахуал тұрақты, облыстық бюджеттен қаржы бөлініп дәрі-дәрмек қоры жасақталды. Ал бақылаушы тарап бұл бағыттағы тексерісті әлі де жалғастыра бермек. Қызылордадан Елжас Қайырбекұлы, Досқан Сәтбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.